14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қажылар қасиетті мекенге Алматы қаласының әуежайынан ұшып келген болатын. Армандаған мекенге жетер жеткенше асығып, жүректері тулап тұрған қандастарымыз арнамызбен әсерін бөліскен еді. Әсерім өзгеше елді. Мыңның біреуіне бұйыра бермейтін бақыт қой, соны сезініп тұрмын. Құдай қаласа, мына Алла нәсіп етіп, мына жолымыз болып, үлкен сапарға жетіп жатырмыз, қажылыққа. Құлшылық пен де әсерім өте мол. Қуаныштамыз, енді әркімге бұйыра бермейді ғой деген сен. Өзім бір Алла нәсіп етіп, енді сол міндетімді атқарайын деп барадым қалдым. Қажыларға сәт сапар тілеймін. Әр уақытта өздерінің нелерін міндеттерін парыздарын Алланың алдында Алланың үйіне баратын ғой. Оған жақсылап атқарып отанына қуанышы оралсын деп. Көңіліміз өте күшті. Сондай аспанда ұшып жүрміз. Өйткені осындай керемет нәрсені мен бірінші рет көріп отырмын өмірде. Осындай дайындық, осындай іштегі рухани сондай керемет болып жатыр да. Мен өте қуаныштымын осындай сапарға менің ниетпен бара жатырмын. Осы сапарымызға бәріміз аман есен барып, аман есен келейік. Сол рахмет. Бәрі жақсы болсын. 6 сағат көлемінде сапар шеккен жолаушылар Мәдина қаласына таңғы уақытта қонды. Аз уақыт қана демалған олар сауабы сансыз құлшылыққа құштарлана кірісті. Ассаламу алейкум ағайын. Біз Мәдинадамыз. Бұл Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның қаласы. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам Меккеде қызын көрген кезде оған құшақ жая қарсы алған қала. Осы қалаға Қазақстанның қажыларының алғашқы легі келді. Олар осы қалада Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам мен оның халифалары Абу Бәкір мен Омарға сәлем беріп, ел үшін дұға жасауды бастап кетті. Аллаға шүкір, міне Мәдинаға жеттік. Ниет еткен жерімізге келдік. Көңіл күйіміз өте жақсы. Міне енді осы бүгін жақсы демалып, міне Мәдинадан енді Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам пайғамбарымыздың міне мешітіне барайық деп жатырмыз. Асыға күтіп, енді міне Аллаға шүкір соған бәріміз барып, жаңағы дұға тілектерімізді айтып, дұға етіп, бәрін бала шағаға, елге деген ағайын туысқандарға деген достарға бәріне деген тілектерімізді Алла тағала қабыл еткей. Құдайым бәрі ниетімізді Алла, жақсы ниеттерімізді қабыл еткей. Бәрі елімізді тыныш болғай, астығымыз мол бол, барлығы жақсы болғай. Құдайым елімізге береке беріп Алла тағала. Бәрі бала шағамызға жақсылықтар бергей. Мәдина қаласында 5 уақыт намазын пайғамбардың мешітінен оқып, құлшылығын бастаған қажылар Алла нәсіп етсе 1-2 күннен кейін Мекке қаласына қажылық сапарына аттанатын болады. Біз де сіздерді негізгі ақпараттармен тұрақты түрде қанық етіп отырамыз. Сырым Әуезхан, Берік Мырзабай арнайы асыларына үшін Мәдинадан.